Ассаламу алейкум, ағайын, эфирде білу маңызды. Жыл басынан бері салық кодексіне өзгерістер енгізілген болатын. Сондықтан салық төлеуші әрбір азаматқа бүгінгі хабарымызда жан-жақты ақпарат беретін боламыз. Студиямыздың қонағы Астана қаласы мамандандырылған ауданаралық экономикалық соттың судьясы Бекназаров Нариман Бектасұлы. Хош келдіңіз. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Бізбен хабарласып, бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласып, сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Нариман Бектасұлы, осы салық биылдан бастап өзгертілген салық кодексінде көптеген жаңалықтар бар. Осы жаңалықтардың маңыздылығына туралы тоқталып өтсеңіз ең алдыменен. Не үшін өзгертілді? Не үшін мұндай өзгеріс қажет болды? Рахмет сұрағыңызға. Негізі айтып кеткеніңіз өте дұрыс. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, елімізде жаңа салық кодексі өз күшіне еніп, қазіргі таңда салық төлеушілер де, салық органдары да осы жаңа заңнаманы қолдануда. Бұл заңнама салық реформасының кезекті үлкен өзекті қадамдарының бір болып табылады. Және ұлт жоспарының 100 нақты қадам ұлт жоспарының аясында жасалып жатқан шара болып есептеледі. Енді салық кодексінің өзгерістер өте көп. Бұл өзгерістер әрине ең біріншіден салық төлеушіге арналған. Салық төлеушіге заңды тұлғаға арналған, жеке тұлғаға арналған. Сонымен қатар салық органдарының жұмысын түсінікті етуге де сондай мақсатпен жасалған. Ең негізгі айтып кететін нәрсе бұл салық кодексінің идеологиясын өзгеруі. Бұл не деген сөз? Жаңа салық кодексінің арнайы қағидатының арқасында егер мысалға салық заңнамасымен, кодекспен, басқа нормативті құқықтық актілермен бір мәселелер реттелмеген болатын болса, және осы мәселе бойынша дау туатын болатын болса, бұндай жағдайда әр қашанда бұл дау салық төлеушінің пайдасына шешіледі. Бұрын қандай болды? Бұрын бұндай қағидат болған жоқ. Бұрын әрине сот органдары дәлелдемелерге сәйкес басқа нақты мән-жайларға сәйкес шешетін болады. Қазіргі нақты айтылатын нәрсе, егер заңмен реттелмесе, дау туатын болатын болса, әрқашанда мәселе салық төлеушінің пайдасына шешілетін болады. Осы пайдасына демекші, осы салық төлеушінің қызметі мәжбүрлі түрде тоқтатылуы мүмкін дейді. Бұл қалай, осыны түсіндіріп кетсеңіз? Иә, рахмет сұрағыңызға тағы да. Бұл негізі заңды тұлғаларға қатысты мәселе. Қазір өзіңіз білесіз, елімізде нарықтық экономика өте қарқынды дамуда. Азаматтарымыз неше түрлі заңды тұлғаларды құрып, сол заңды тұлғалар арқылы өз кәсіптерін жүзеге асыруда. Бірақ екінші айтып кететін жағдай, кейбір сондай заңды тұлғалар, олар жұмыссыз қалып отыр. Жұмыс болын дегенмен, жұмыс дегеніміз ол өз кәсіпкерлік ісін жалғастырмайды. Құрады, бірақ жалғастырмайды. Сол күйінде тіркеуде қалып тұра береді. Оны не істеу керек? Оны әрине, оны салық органдары барынша көбейді отырмайды. Оның санын, егер жұмыс демесе, ары қарай, жаңағы ол заңды тұлғаны құрған азамат, сол заңды тұлға арқылы кәсіпкерлігін жалғастырғысы келмесе, онда оны заңды түрде тіркеуден шешу керек. Сол үшін арналған. Бұның өзінің ережелері бар, арнайы. Ол егер 5 жылдың ішінде ешқандай келісімшарт жасалмаса, банк есепшоттары арқасында ешқандай айналымдар болмаса, тағы да мәселелер бойынша егер әрекет болмаса, онда сот арқылы ондай заңды тұлға тіркеуден шешілуі мүмкін. Мүмкін. Бұрын ондай болмайтын. Бұрын ондай тәртіп болған жоқ. Яғни тіркеуде тұрады, салық жүре береді, иә? Оның іспен айналыспасын. Салығын төлеу керек міндетті түрде. Салығын ешқандай мысалға декларациясын тапсырмайды. Небе болса декларациясын тапсырмайды. Есеп шоттары ешқандай айналым жоқ. Ақша айналымдар өтпейді. Сол қалпында жата беретін, оны осындай тиімді шешудің мәселесі осы мәжбүрлі түрде оның несін қызметін тоқтату болып табылып отыр. Енді осы кәсіпкерліктің енді мүмкіндіктерін аясын кеңейтумен қарай қатар оны нығайту да көзделіп отыр ғой. Енді қарап тұрсақ, осы жаңа сіз айттыңыз, тексеріс болады дедіңіздер. Тексеріс болғанда оларды анықтау керек ондай адамдарды. Сонда осы мониторинг жүргізесіздер ме сонда?
Жалпысы, мынау, көлденен мониторинг дегеніміз немене? Көлденен мониторинг деген өте жақсы бір новеллардың бірі. Бірақ бұл өзгерістер 2019 жылдың басынан іске асады. Бұл не деген сөз? Көлденен мониторинг деген, ол тағы да заңды тұлғаға, неге немесе жеке кәсіпкерге арнайы жасалып отырған механизм. Бұл, былайша айтқанда, заң салық төлеуші мен салық органының арасында келісім шарт. Салық төлеушінің өтінішімен осындай мониторингке ол кіргізіледі. Мониторингдің ең негізгі принципі салық органы, егер өзі керек құжаттарды айналым бойынша, не болмаса келісім шарт бойынша, сондай құжаттарды сұратпа арқылы алуға болады. Соны тексереді. Есесіне ол салық органы оған тексерумен келмейді. Бірақ салық төлеушіге немен пайдалы? Салық төлеушімен пайдалы, өйткені алдын ала, мысалыға, егер болашақта бір келісім шартқа жасайтын болатын болса, не болмаса бір ақша айналымдарды болатын болса, осы бойынша салық органы түсіндірме алуға болады. Сол түсіндірме арқылы салық органы ондай түсіндірме беруге міндетті. Сол түсіндірме арқылы әрекетін жасап, жаңа салық декларациясын тапсырса, ондай болатын болса, ол дұрыс деп есептеледі. Артында ол дұрыс емес болып, дау шығып жатса да, ол адал салық төлеуші болып түсінетті, ол ешқандай жауапкершілікке тартылмайды. Адал салық төлеуші деп қойдыңыз. Ол кім адал салық төлеуші? Кім? Ондай бар ма адамдар? Адал салық төлеуші деген ол жеке тұлғалар, ондайлар бар ма? Бұл негізі, егер нақты салық кодексіне сүйене айтып қарайтын болсақ, бұл салық кодексінің жаңа қағидаты. Адал салық төлеуші әрбір азамат конституциямызда бекітілген ол салық төлеуге міндетті. Біздің барлығымыздың борышымыз. Заңды тұлғаларға да сондай қатысы бар. Енді ең бастамасынан әрбір салық төлеуші ол адал салық төлеуші деп солай қарастырылады, солай түсінілет салық органымен, басқа құзырлы органдармен. Ал оның адалдығы оның іс-әрекетінде. Жаңында айтқанымда, егер алдын ала салық декларациясын тапсырудың алдында тиісті түсіндірмесін алып, сол түсіндірмеге сәйкес ол декларациясын табыстап, кейін ол түсіндірме дұрыс болмай жатса, және бұл сот мысалы дау сотқа келіп жатса, ол салық төлеуші адалдығын көрсетеді. Мен алдын ала түсіндірмемді алдым. Маған түсіндірме берді құзырлы орган. Сол бойынша мен салығымды, жаңа декларациямды тапсырдым, салығымды төледім. Енді маған қандай талап қоясыздар деген мәселеге, осындай адалдығымен сол салық төлеушінің пайдалысына шешілетін мәселелер. Нариман Бектасұлы, осы сұраққа тағы да ораламыз. Дәл қазір бізбен көрерменіміз бар екен, хабарласып тұрған. Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыздар ма? Иә, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Менің сұрағым жан Нариман Мырзаға еді. Айта беріңіз. Мен қызылордалықпын. Тіл ара жеке шаруашылық қолдадық қой. Режиссерлар, дауысты қатайтыңызшы. Кеше 17 жылдың аяғына дейін біз салықта қарызы жоқ деген қағаз бірен банкіменен немен жұмыс істеппедік. Енді осы 18-дің кешегі қаңтар айының аяғынан бастап бізге 13 жылдың салық дұрыс төлемегенсіндерге салықты соны пениясыменен қосып өткізді батыр. Ол заңдылық ба? Сұрағыңызды тағы бір қайталасаңыз. Өйткені дұрыс естілмеді. Өткен 13 жылдан бермен қарайғы ара жерлесшілердің мүшелік санына байланысты салықты дұрыс төлемегенсіндер деп соны қайттан неғы батыр қой енді осы күні. Пениясыменен қосып жарты миллиондай ақша болып тұр менікі мысалға. Сонысы заңдылық па? Біз 17 жылдың аяғына дейін біз неде салықта қарызы жоқ деген қағаз алып келдік қой. Рахмет, сұрақ түсінікті ғой. Түсінікті сұрақ, жауап беруге дайын. Негізі салықты, салық төлеу тәртібі бойынша әр заңды тұлға, жаңа шаруа қожалығы деп айтып отыр ғой, әр заңды тұлға ол өзі декларациясында қандай айналым болды, қандай табыс алынды, содан салықты есептеп өзі көрсетеді. Салық органының міндеті соны қарау қадағалау. Бұл арнайы бақылау мониторингінің арқасында да жүргізуге болады. Ол бұрыннан да бар жағдай. Және сол мониторингтің арқасында, егер салық органы салық декларациясын қарап, қосымша өзінің контрагенттерімен, қандай басқа ұйымдармен келісімшар жасасты, соның салық төлеу декларацияларын қарап, арасында кемшіліктеріне қайшылықтарды анықтайтын болатын болса, онда салық төлеушіге жаңағыдай сіздің салығыңыз дұрыс емес деген сондай анықтама беру мүмкін.
Ол үшін не істеу керек? Салық төлеуші өзінің жаңа қайтадан өзінің салық декларациясын көтеріп, қайтадан тексеріп, өзінің жаңағы жауап беру керек. Не болмаса дұрыс төленді, не болмаса дұрыс төленбеді. Егер арғарай мәжбүрлі түрде жаңағы арнайы механизмдерді салық органдары қозғалтып, салықты қосымша өндіруге сәрекет жасап жатса, онда ондай сәрекеттердің барлығы сотта қайта қарауға, сот арқылы шағымдануға қаралуға мүмкіндік. Ал жаңа 2013 жыл деп айтылып жатыр. Негізі салық қазіргі заңнама бойынша бұл жаңа сотқа талап арыз беру мәселесімен ұйқасып тұр. Сотқа талап арыз беру мерзімі 5 жыл. Сол 5 жылдың ішінде салық органы өзінің жаңа салық төлеушінің жаңа тіркелген салық төлеушінің несін қарауға, декларацияларын қарап, оған жаңағыдай мен айтқан анықтама беруге мүмкін құқылы. Оның мерзімі өтіп кеткен жоқ, 2013-те болып жатыр. 2018 жылдың аяғында өтеді. Яғни осы жаңағы сіз айтып кеткендей, адал салық төлеушілердің санатына енгізуге болады бұл азаматтарымызды. Солай ғой, жаңағында анықтап, солай сот арқылы түсіндіруге, жаңағында бұрын егерде бұл жерде бұл арызданушылардың мүддесі қаралмайтын болса, енді толық қаралатын болады. Солай ғой? Негізі сот әрқашанда қарайды, өз шешімін шығарады, заңдылығын тексереді. Ал адал салық төлеушімен көрерменнің қойған сұрағы кішкене басқаша, бұл кісі ол шығып атқан дау сияқты. Дау сияқты. Дау, егер салық органы өзі шешпесе, өзінің құзырлы жоғары тұрған органдары, онда әрқашанда сот арқылы шешілуге әрқашанда мүмкіндік бар. Нариман Бектасұлы тағы да көрерменіміз бар екен, бізбен хабарласып тұрған. Қайырлы күн. Алло, здравствуйте. Я инвалид по зрению первой группы Даутов Алтайбек Абышевич. Мне интересует такой вопрос. Берут ли, я работаю общественным работником, берут ли с общественных работников социальный налог? Когда прекратится антиинвалидная политика Казахстана, которая возникает со возникновением государственности Казахстана? Рахмет, сұрағыңыз түсінікті, енді жауап берсеңіз. Қазақша жауап беремін. Иә, иә. Қойып отқан мәселе ол әлеуметтік салыққа қатысы бар. Негізі әлеуметтік салықты жеке тұлғалар төлемейді. Оны тек қана заңды тұлғалар, не болмаса жеке кәсіпкерлер төлейді. Және арнайы жағдай адвокаттар, нотариустер сондай сияқты тұлғалар төлейді. Жаңа салық кодексінің бір жақсы өзгерістерінің бірі, өзекті өзгерістердің бірі, жаңа қойып кеткен сұраққа байланысты, әлеуметтік салықты бұдан былай 2018 жылдан бастап арнайы мекемелер өз жұмысында жағдай көру қабілетінің, сөйлеу қабілетінің, не болмаса басқа да мүмкіндіктері шектеулі азаматтарды өз жұмысына қабылдап, сол азаматтардың еңбегі арқылы табыс көріп отқан сондай мекемеге әлеуметтік салық төленбейді. Бұл жаңашылдығы осы салық кодексінің 2018 жылдың бірінші қаңтарынан бастап. Бұл кәдімгідей жасалып жатқан жеңілдік. Әрине жеңілдік. Яғни қызметкерлерге де, сондай-ақ жұмыс берушілердеге де. Енді Нариман Бектасұлы, енді біз заңды тұлғалар туралы көп айтып отырмыз. Ал енді жеке тұлғаларға келетін болсақ. Мәселен, біздің көбінесе жеке тұлғалар салық төлесе, салық десе, ол жеке мүлігі және жылжымалы мүлікке байланысты салығын төлейді. Болды солай емес пе, әлде басқа бір өзгерістер бар ма? Мысалға мен көлік үшін салығымды уақытында төлелмей қалдық дейді. Бұл қандай? Ондай болатын болса, мысал ретінде қатардағы азаматымызды алайық. Мысалға бір мекемеде де жұмыста еңбек шарты арқылы жұмыс жасайды. Жалақысын әр ай сайын алады. Оның төлейтін, осы табыстан төленетін салығы, ол жеке табыс салығы. Жеке табыс салығын төлеу кезінде азамат өзі барып ешқайда төлемейді, оған жұмыс берушісі жаңа жалақысын берудің алдында есептеп, арнайы төлеп, өздері төлейді. Ал енді осы көлік мәселесіне байланысты? Енді одан басқа жеке мүліктің салығы ол да бар. Көлікке сіз айтып отқан ол бар. Жылжымайтын мүлік болатын болса, оның өз салығы бар. Яғни мен уақытында төлемесем не болады? Уақытында төлемесеңіз, мысалға, бұрынғы заңнама бойынша өзінің мүліктің, мысалға, мүлік салығының өзінің төлеу мерзімі бар. Мерзімі келгенде сіз толығымен төлеу керексіз. Ал қазіргі заңнама бойынша ол мүмкіншілік үлкен арнайы өтініш арқылы соны не болмаса кейінге бөліп төлеу, не болмаса кейін төлеуге мүмкіндік беріп отыр. Мүмкіндік болады. Мысалға, мерзімі келгенде... Нариман Бектасұлы, өкінішке орай
уақытымыз шектеліп қалды, шектелген эфиріміз аяқталып қалды. Сізге алғысымызды білдіреміз, қымбатты көрермендер, салықты уақытында төлейік. Келесі кездескенше дейін аман сау болайық.